станцияның орталық бөлігі, мұнда жиі болатын сұрғылт күндердің бірі. Қаңқылдаған шағалалар француз қармақшыларымен бірге жағаласып, ентелеп балық аулап жүр. Мазасыз теңіз көрген адамның көңіліне түрлі ой салып, өткен күндерге еріксіз жетелейді. Любимые мои казахстанцы, никогда не сдавайтесь, никогда не бойтесь. Қазақстанда мені оппозиция белсенділерін қолдағаным үшін қудаладым. У нас тут идет похищение Дианы. Представляете, вот она, вот номер машины. Вот они забирают ее. Почему ее тащите? Оставьте в покое. Бейбіт митингілерге қатысқаным үшін адвокатсыз соттады. In Kazakhstan, no human rights, no freedom of speech. I'm bleeding. I'm in hospital now. Экстремистік ұйымның ісіне араласты деп те түрмеге тоғытты. Баймағамбетову Диану Досполовну признать виновной в совершении уголовного правонарушения, предусмотренного статьей 405, часть 2 уголовного кодекса и назначить наказание в виде ограничения свободы. Сәлем, қалдарыңыз қалай? Менің есімім Диана. Адамның құқығы қорғалатын, сақталатын, адамның өмірі бағаланатын елге жету үшін өте көп нәрсе істелінді. Ойлаңыздар, бір жыл, бес ай деген енді. Өте ұзақ уақыт. Әрбір күні есімде. Жалпы ой, мынау елден кетті көрек, шетелде шығып жұмыс жасайым деген ой қашан келді сізге? Сосын бұны қалай жүзеге асырдыңыз? Қаңтарға қатысқаным егер деді үкімет тапса, мені де террорист ретінде қаншама жылға жауап тастаушы едім, мүмкін одан да зорақ қысым көрермей едім. Сол себепті сол қаңтардан бастап мен елден кетіп қалуға талпыныс жасадым. Бәрғымбат, өрісін жұмыс демесе, жан жоқ, тамақ жоқ. Қазақстан деген өте бай мемлекет, жер асты қазбалар бәрі бар. Біз деген жақсы пайдалансақ, біз ең озық ел боламыз. Момышылмен Райымбек көшелерінің қиылысында менің офисім болды. Мен өзім пробационный надзорда жүрдім, түрмеден шыққан кезім. Сол себепті мен ешқайда араласпай, өзіммен өзім жаңағы кішігірім кәсібімді жасап, жұмыс істеп, әйтеуір выживание сонымен жүрдім. Алматы аренаға қарап тұр мен, терезем, есігім офисімнің. Мыңдаған адам, атмосфера гул деп тұр. Сосын түсіндім, бәсе осы себеп екен ғой мені ақырайын деп тұрған деп. КНБ-ның сотрудниктары офистің алдынан кетпей, магазинге барып келсен, сопровождениемен барып келесін. Сол кезде мені РОВД-ға алып кетпесін деген оймен, мен жаңағы есік алдынан өтіп жатқан мыңдаған адамның қасына жүгіріп барып қосылдым. Қосылған бетте жаңағы адамдарға көмектесіңдерші, помогите деп жүріп, араларына кіріп кеттім. Ол толпа қаны қайсы деп мені қорғап қалды. Жаңағы КНБ сотрудниктарын ешкім ұрған жоқ, ештеңе болған жоқ, мен болды болды деп жаңағы КНБ жігіті ары қарай кетіп қалды. Егер де ол халық жаңағы кетіп бара жатқан, олардың қолында қару болса, тас болса, ер адамдар бұғау сөз айтып, бәрін сиыратып, қиратып жүрсе, әрине мен олардың араларына кірмес едім. Ол жерде келіншектер, жаңағы аяғы ауыр балалармен, үлкен кісілер, жаңағы отбасы жанұялармен бірге кетіп бара жатыр. Әнұран айтып, өлең айтып, алға Қазақстан деп. Бейбіттер, еш нәрсені бүлдірмеңдер, қиратпа, тек қана жақсылықпен, бейбітшілікпен барайық. Әкімдікке қарай жақындағанда полицияның халықты тарату үшін жарқылдап граната, резеңке оқ қолданғанын көрдік. Әр жерде күрсілдеген дыбыс.
ойларын бейбіт түрде айтып, талаптарымызды бейбіт түрде жеткіземіз. Келіссөз жүргізейік, алдымызға шығыңдар, министр болсын, депутат болсын, президент болсын, кім болсын, біздің талаптарымыз естіңдер деп шыққан халықты бүйтіп қырып жіберу. Және Тоқаевтың приказы активисты, пособники террористов деген. Стрелять на поражение без предупреждения деген. 20 мың террорист дегендердің барлығы бұл ең үлкен қылмыстың бірі. Қаңтардан кейін елде қудалау күшейді, азаптау жайлы шағымдар толастамады, күштік құрылымдар белсенділердің де телефон қоңырауларын тексеріп, бақылау камераларына қарап, алаңда жай тұрған адамдардың өзін бірінен кейін бірін бәрін ұстап алып кетіп жатты. Маған да қысым күшейді. Бұрынғы тыйымдардан бөлек полиция мен жалға алған пәтер иелерін бәрін тексеріп, өзімді аңдып қыспаққа ала берді. Полицияға менің алаңда жай жүргенін өз түрмеге жіберуге жеткілікті. Қысым қайта басталған соң елден кетуді ойластыра бастадым. Қаңтардан бастап шекараға келіп, шекарадан қашатын жол іздеп жүрдім. Менің оған дейін ойым нелегально қашу деген ойым болмағандықтан мен білмеймін ол қалай жасалады. Бәрінде забор, өтетін жер жоқ, сосын оның танысы жоқ ондай. Жаңағындай аша төліп өткізіп береді, немесе басқа да жолдарын білмеймін қалай атқа мініп кетіп қала ма таудың арасымен. Ол жерде бар ма сабыр жоқ па білмеймін, неше түрлі енді басыма ой келді. Үйшіме түсіндірдім, мен қашамын, сіздер қалып қойсаңыздар, менің қашып кеткенімді білпсе, үкімет сіздерді менің слабы жүрдім деп сіздерге тиісуі мүмкін, мен Қазақстанға қайтып келсім деп, сондықтан сіздер менімен бірге кетесіздер ма деп, мамам мен бауырымнан рұқсаттарын алдым. Олар кетеміз деді, олар дайындалды кетуге. Мам, ұнады ма сізге? Менің мамам мен бауырым легально олар ұшып кете алды. Олар кетіп қалды да мені Грузияда күтті. Ал мен Қырғызстанға жаңағы Асқат Жексебаевпен бірге границадан өттік. Границадан өту қай жер екенін айтпай қояйын, бірақ былай айтып берейін сіздерге. Атпен жүрдік, машинамен де жүрдік, жаяу да жүрдік. Сосын границада анандай тепловизор деген, охрана деген, олар оқпен атады ғой кәдімгідей. Соның бәрі болды. Менде түк болған жоқ, енді бір кішкентай ғана рюкзак, жаңа ауыстыратын киім, бірдеме ішінде. Сонымен сөйтіп границадан өтетін кезде, енді өмірмен бір қоштасып аласың, енді ол бір минутын 10 сағатқа созылған сияқты ощущение. Өйткені Любонамент қазір байып тексереді, атып тастайды, түнінен жер қап-қараңғы ештеңе көрінбейді, любой шорықтан қорқасың. Сосын жаңағы Қазақстанның границасынан өтіп, Қырғызстанның границасына кіргенге дейін 2-3 сағат уақыт кеткен примерно, бірақ енді мен үшін 10 сағат, 20 сағат сондай көп бітпейтіндей болып көрінді. Қазақстанның көрші елдерінің арасында осы Қырғызстанның демократиясы дамыған салыстырмалы түрде адамдардың және қашқан босқындардың құқығын қорғайды деген оймен Қырғызстанды таңдап сол жаққа қарай қаштық. Қырғызстанның ұлттық қауіпсіздік комитеті бізге босқын панасын береміз деп шақырып қонақ үйге орналастырып, бірақ үшінші күні түрмеге тықты. Ауыр қамалулардың бірі осы күні Бішкектің ИБС-і болды, себебі адвокат қарсы жұмыс істеді, жаңағындай түрмеге отырасыңдар, штраф төлейсіңдер, сосын Бұрбаренев Қазақстанға қайтадан шығарамыз дегеннен бастап, унижениеге дейін барды әртүрлі. Өте қиын болды. Сол өмірімде бірінші давление 40-50 дегенді көрдім, өзімнің жап-жас бола тұра. Госадвокат конкретно сөйтіп подставлять етті да, қамалдым мен. Сосын мені не алып келеді уже, СИЗО-ға алып келеді. СИЗО-да карантинда жатам. Карантинға кірген кезде Қырғызстанның түрмесі, білесің қандай бір түрме. Қазақстан түрмесі іші стандарт, демократический стандарт бойынша мынандай идеальный болып көрінді уже ол СИЗО-ға. Қазақстанның түрмесі, Қырғызстанның түрмесінің іші біткен, давай деп былай апишем,
страшное здание, заброшенный, ремонт көрмеген, баяғы заманның бұл-чынши. Сөйтіп кірем. Правовая клиника «Әділет» деген бар, Қырғызстанда өте мықты организация екен. Сол кісілер адвокат жібереді, Эльнора Салиева. Эльнора Салиеваға мен бәр қошқа студент сөйтірмей оған. Осы организациялардың маған берген қолғабыстары, көмектері деген, мен емдеді қой кәмгірей. Сосын мен сол карантиннан алады да, уже камера қостырған кезде, камерада полиция күченная отыр. Представляете, Қырғызстанның полиция күченная. Сол қасымдағы перизат маған дейін берді әтемір. Осы бір түніктің ішінде сол кісі маған айтты, все, ничего не переживай. Менің мамам мен бауырым Грузияда жүрген кезде ақшасыз кеткен, оларда ақша жоқ. Сол кезде менің адвокатым арқылы хабарластық, жаңағы Эльнора Салиева мамама звондапты. Сол кезде мамам айтыпты, енді бізде Грузияда тұратын жер жоқ, мені хостелда толық тұрып жатыр дейді. Грузин түсінді дейді жағдайды, түсіндіріп бердім. Сосын тамағымыз жоқ, анау бір базарларда бірдеме-бірдемесін сұрап тамақ жеп жүрміз деп. Соны мынау қасымдағы перизатқа айттым, не істеймін, мынау мынандай жағдай болып жатыр деп. Сұман перизат Тбилиси жол кезете деген организация. Сол организация мың да бір рахмет. Олар жаңағы менің мамама хостелдарын төлеп берген, сосын тамаққа ақша берген, сөйтіп поддержка берді мен түрмеден шыққанша. Сосын мен айттым бұл организацияға ешқашан осы жақсылықтарыңызбен кейін хабарласқан. Поймал, короче, сегодня. Менің өзім жеке соғыс жүргізім, жаңағы президент Жапаровтан бастап, оның организациясы, Еуропия парламенті, әртүрлі посольстволар, бәріне президенттерге дейін жазым, хат жазу. Енді қолымдағы бар жаңағы қаламым мен қағазым осы мен істей алатын күшімнен келетін сол. Осы көмектесті. Ақыры үш ай қамаудан кейін Қырғызстандағы құқық қорғаушылардың көмегімен Асхат Жексебаевпен бірге түрмеден босап шықтық. Қазақстанның агенттері алып кетуге де олардың күштері жетуші еді. Сол себепті Қырғызстанда тығылып жатып, сосын тезірек Түркияға қаштық. Түркияға жеткен кезде қорғаушымыз хабарласып, Түркиядан да кетіңдер, себебі Қырғызстаннан қайда ұшып кеткендеріңді біліп, сендер тауып алу мүмкін деді. Түркиядан бірден Грузияға жол тартып, Грузия шекарасында Ресейдің мобилизациясының кесірінен өте көп адамдар шекараға аса алмай тұр екен. Бірақ бізге Құдай қолдап, Грузияның құқық қорғау ұйымдары Грузияға кіруге барлық құжаттарымызды жасап беруге көмектесті. Грузияда анам мен бауырымызбен аман-есен қауыштық, уф деп бір демімізді басып, құшақтап, жылап көрістік. Қаншама жағдай бастан өтті. You are serious man, I can see it. He likes you. Алайда қаражаттың жоқтығы, құжаттардың рәсімделмеуі бізді сәт сайын аяғымыздан шала берді. Мам бізге дядя Вова деген украинец аға мынандай күшті тамақ пісіріп берді. Макароны с грибами. Вот макароны с грибами, оладьи, рыба есть у нас. Короче, нормально. Біз тәуекел етіп Европаға транзит арқылы кірмек болдық. Құқық қорғаушылар берген соңғы ақшаға Абу-Даби, Хорватия, Молдовия бағыты арқылы билет сатып алдық. Алайда Абу-Даби әуежайында Европаға ұшамыз деп тұрған кезде бізден мамандар Шенген визасын талап етіп, рейске өткізбей қойды. Осылайша анам, бауырымыз үшеміз ақшасыз, баспанасыз Абу-Дабиде қалып қойдық. Мен, мамам, бауырым аэропортта қаламыз. Не алдыға жол жоқ, не артқа жол жоқ, не ақша жоқ, опять, короче. Мен мынау жүйке жүйем уже мынандай болды да, мен уже мынандай не дейді, панический атака. Сөйтіп демала алмай қалатын. Қырғызстан түрмесінде сондай пайда болған, менде демала алмай қалмау деген. Мынандай тамақ жабылып, құлақ естімей, бір дауыс шығады құлақтан, көз көрмей сондай болады екен. Тамақтың мынандай ауа өтетін тесігі кішірейіп.
сол қолда қалған бар ұсақ түйек ақшаны жинап хостелға жетті. Сол ең арзан хостел. Бір түн қонып шығамыз. Сосын білесіздер ма енді мені Құдайдың өзі менің жетелейді ғой деймін осы өмірде. Жетелейді ғой демес, енді точно жетелейді. Мынау менің телефоным ескі телефон. Сонда менің бұрынғы сол осы Араб Эмираттарында бірге жұмыс істеген партнерларымның телефон номерлары шығады ішінде. Ол да әдетілік қалыпты, бірақ скриншоттары, телефон номерларының скриншоттары. Сөйтіп біреуіне хабарласам Дубайдағы партнерімі. Оның үйі бос екен бір аптаға. Ой, Құдайға шүкір, сонымен сол кісі маған үйін береді. Сөйтіп менің мамам қуанып таңғалып, сенің достарың қандай күшті, қандай мынандай адамгершіліктерлі, мол, сені қорғап түсінетін деп. Happy birthday! Осылайша Дубайдағы достарымның арқасында құқық қорғаушылардың көмегімен қайта Грузияға шалдық. Өте қиын болды. Мынандай жаман жерде тұрдық, Грузияда бір. Өйткені Грузия деген ел енді аман болсын, бірақ Россия мен Украинадан келіп жатқан беженістердің саны бар, Азия елдерден келіп жатқан беженістердің сандары бар. Соған қарап, ұшыр жіберген ғой, ненің арендан бағасы ұшып кеткен ұшып. Біздің Алматыда қалай ұшты, иә? 150 мың теңгенің үйі 500 мың тұрады қазір. Ал ана жақта 900 сондай, бірақ олар 6 айға ақшасын сұрайды заранее. Сөйтіп ең зорға деп жаман жерді табамыз. Соның өзінде Құдай жар болды, нормально, пышты емес. Жақсы тамақ пісіретін, жуынатын жері бар әйтеуір. Сонымен сөйтіп визаны күтіп жатып, визамызды алдық. Ура, привет, джандасы. Наконец-то я. Джандасы стринги. Джандасы. Что, как Грузия? Круто. Кайф. Наконец-то. Ну, поздравляю. Кайф. Спасибо. Блин, так не радовался, когда диплом получил. Францияға келгенде алғашқы күндер де оңай болмады. Бұл Франциядағы қаңғыбастар түнейтін Қызыл Крест деген ұйым. Мұнда тек түнеуге ғана рұқсат. Бізде хостелға ақша жетпей, бастапқыда осылай қаңғыбастармен бірге түнеп жүрдік. Мен, мамам мен бауырым бір жарым жылдан кейін Францияға жете алдық. Жоғарыда саяси босқын сұрап өтініш тапсырдық. Пана іздеуші тұлға куәліктері бар мен сияқты азаматтарға Франция арнайы орталықтан бөлме береді. Екі досымыз келді. Уалимен біз қазақша, түркше, өзбекше сөйлесеміз, иә? Да. Хасиппен біз орысша, ағылшынша сөйлесеміз. По-русски, по-английски, да? Францияда ұйым бар. Жүректен сыйлық ұйымы. Ұйым көп адамдармен таныстырды өздері. Сколько раз можно? How many times I can? Менің бұл жолда тек қана құқық қорғау ұйымдарынан алған жоқпын қаражат. Мен сөйтіп қарызға баттым. Қарызым өте көп қазір мен мойнымда тұрған, бірақ ол кісілер мен асықтырмайды. Маған сенет, қолдау береді және күтеміз деді. Бірақ мен қазір өзім ұйықтасам да тұрсам да әрдайым сол қарызымды беру керек деген жүк сезем. Соны бірінші номер 1 жабу керек қарызды. Но сейчас в связи с серьезной болезнью пришла пораньше сегодня. Екінші, менде денсаулық қатты кеткен. Көпчіктағы трещина деген заживать етпейді екен ғой, бір-біріне бітіп жабысып қалама деген. Ол сосын не защемление, грыжа, протрузия дегендер қатты анемия беріп жатыр. Щитовидка деген нәрсе ұшып кеткен, жаңа давление 40 дедім ғой, сондай болып жатады. Сол адамдар бетіп тұр, әлпетім жарық жүзіме қарап, сенен ауырғанын көрінбейді дейді, бірақ енді оның бәрі бар. Маған Құдай қайтадан берді сол өмірге деген арман талаптарымды ішіме салып. Енді қазір сол арман талаптарымды орындайын дегенде, денсаулық жағы өте қиын болып жатыр. Comment vous vous appelez? Comment vous vous appelez? Answer. Je m'appelle Vincent. Et vous? Je m'appelle... I am Vincent. I am Vincent. Vincent, if you want. I call myself Vincent. Vincent.
адамды өлтірмейтін нәрсенің бәрі оны күшті қылады дейді. Сол рас екен. Мен осыншама ұзақ жол жүріп, адам өмірін бағалайтын елге келдім. Франция маған саяси баспана бере ме, бермей ме, ол белгісіз. Бірақ мұнда білім алуға, кәсіп ашуға, өзімді дамытуға мүмкіндіктер бар. Өз елінде ондай мүмкіндіктен айырылған адам үшін бұл бір олжа. Қазір менде бәрі жақсы, тек келемде сар далаға деген сағыныш оталауламаса.